Хәкім Абайдың өлеңдері мен қара сөздерін оқу эстафетасы алыс жақын шетелдерде де жаппай челленджге айналып жатыр. Мысалы, ресейлік Муз ТВ телеарнасының директоры Арман Дәулетьяров та бұқаралық эстафетаға үн қосып, Абайдың ән мен күй туралы өлеңін оқып берді. Құлақтан кіріп бойдалар, жақсы әнмен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар, әнді сөйсен менші сөй. Бұдан бөлек, Украина мен Беларусь елінің тұрғындары да Абай Құнанбайұлының шығармашылығымен жақсы таныс болып шықты. Олар да эстафетаны қуана жалғапты. Пусть хвалят люди, верить не резон. Ты жди подвоха, если вознесен. Поверь в себя, тебе помогут дружно твой труд и ум твой, взявшись с двух сторон. Ал бауырлас мемлекет Өзбекстан тұрғындары да ол ақын өлеңдерін өз тілдерінде оқып, эстафетаны ішінара бір-біріне жолдап жатыр. Ұлғаттар тілді ішқіні, яқшы қошық, яқшы көй, қайотыңда қошықны сөйсең әгер мен дексі. Абай өлеңдерін ағылшын тілінде тыңдап бедіңіз. Челленджге қатысушы Шығыс Қазақстан мемлекеттік университетінің интернационализация бойынша проректоры Абрахам Атта Огву Абайдың желсіз түнде жарығайын нақышына келтіре оқып, эстафетаны бүкіл әлемдегі білім саласының қызметкерлеріне жолдады. True windless night, the glinting moon illuminates in flowing waves. The village nestled in the veil. Бұл өлең оқушылардың бір парасы ғана. Әр елдің әр қаласында ұлы ақынның өлеңдерін жарыса оқып жатқандар жетіп артылады. Осылайша кішкентай ғана мектеп оқушысы Ләйлім Шырақ бастаған челлендж бұқаралық сипат алып, әлемдік деңгейде асқақтап жатыр.